Assalamu alaikum, qadirli ağayın. Qazir endi özleriniz bilesizdir jağdayın qanday eken. Barğan sayın oşılıp bara jatır. Halkın jağdayı naşarlap bara jatır. Her türlü ağırpalıklar köbeydi. Mınau indetti aytpaganda koronavirus aytın. Odan da basta salıp atkan biliktin tarapınan jasalıp atkan kısım, qoğun sürgün, qudalau. Sonun içinde endi qazir әсіресе мынау өзіміз сияқты зейнеткерлердің жағдайы. Соның барлығы қордаланып келіп халықтың енді алда уақытта бұған үнсіз төзе беруіне мүмкіндік бермейді. Соны ұғыну керек, түсіну керек. Жастар енді әрине болашағымыз, олар алдымызда жүргені дұрыс. Ал енді соларға түрткі болып, ұйтқы болатын өзіміз. Біз болмаса кім енді ақыл беріп, кеңес беріп. Жол сілтеп дегендей. Осыдан енді біз осы аға буын өкілдері араласуымыз керек, қарап отырған болмайды. Әйтеуір зейнетақымыз бар, күнкөрісіміз бар деген сияқты. Ондай психология қазір болмау керек. Өйткені ел болашағы тек қана материалдық жағдайменен шектелмейді. Рухани мәселелер бар. Сол тұрғыда әрине біз келешекті ойлайтын болсақ, сол келешектің баянды болуын көздесек, алдымызға осындай мақсат қойсақ, сол аға буын енді мына жастарға өздерінің ақылын беріп, алда болатын үлкен күреске қатысуын сол түрткі болғаны дұрыс болады. Осыны ескерейік, осы шығына өте мұқият болайық. 23 қазан сағат 12:00-де Қазақстанның барлық қалаларында митинг. Біздің талаптар: жалақы, зейнетақы мен жәрдемақы 2 есе көтерілсін. Саяси тұтқындарға бостандық. Келіңіздер, көріңіздер, әрине талап етіңіздер.